Қазспорт телеарнасы триатлонның әлем чемпионы Дмитрий Гак туралы деректі фильм түсіру жобасын бастап кетті. Бүгінде Қарағанды қаласының тумасы Санкт-Петербургте тұрып қызмет атқарып жүр. Біздің түсіру тобымыз сол жаққа барып қайтты. 2 жыл бұрын үлкен спорттан қол үзген Гак бапкерлік қызметке ауысқан өзінің шәкіртін Бразилия олимпиадасына дайындап жатыр. Дмитрий жұбайы Ирина екеуі Диана атты қыз тәрбиелеуде. Тек біздің арнаға берген арнайы сұхбатында әйгілі спортшы ағынан жарылады. Алдағы уақытта Қазспорт арнасынан қараңыздар.